Selametsindir oğullar, kaldarın kalay. Bugün de ötüdün sabahımız ol 6-cı sabah. Sabahtın takırıbı bettik kerlu juğu degen takırıbı. Bettik kerlu juğu degen. Bu kaydan çıkan uğum degen de. Misalı, karasındır balılar, kanday da bir suyuqtu ıdıstın betine kuyatın bolsan, o ıdıstın ıdıstın işine kuyatın bolsan, sol kuyluğu tutuğun suyuqtın beti tep-tekis bop duradı. Onda kedirip ötür bolmaydı. Kez gelgen suyuqtı kuysan, o tep-tekis bop duradı. Ya? Sonda o nege baylanısı degen? Biz biremiz balılar, molekula kinetikalık teorianın eksik kağıdaldarı degen birinde ol айтады жаңағы ұсақ бөлшектер бір-бірімен әсерлеседі. То есть сұйықтың молекулалары бірін-бірі тартып тұрады. Енді сұйықтың ішінде орналасқан молекуланы жан-жағынан күштер тартады. Бұл барлық олардың барлығының қосындысын нөл деп айтуға болады, иә? Ал сұйықтың бетінде тұрған молекуланы оны астындағы молекулалар ғана тартып тұрды, үстіндегі ауаның молекулалары онаған қарағанда аз тартады. Сондықтан как будто бір нәрсені керіп тартып тұрған құса, сұйықтың беттері ылғи керіліп тұрады екен. Сондықтан ол жаңағы тегіс болып тұрады. Тегіс болып тұрады. Ал енді сұйықты ыдыстың ішіне құюды тұрғанда, сұйықтың молекулалары бір-бірімен тартылады. И және сұйықтың ыдысқа жанасып тұрған жеріндегі ыдыстың молекулаларымен сұйықтың молекулалары тоже бірін-бір тартады. Мысалы, су мен кесенің, мысалы, шынаның деген сөз, иә? Осыларға байланысты ол сұйықтардың ыдыстың қабырғасына жұғады және жұқпайды деген ұғымдар бар, иә? Жұғады және жұқпайды. Қалай түсінуге болады? Жұғады. Мысалы, айранды құйсаң, кесеге жұғады. Сынапты құйсаң, мысалы, жұқпайды ол, иә? Сонда жұғатын, жұқпайтын сұйықтар ыдысқа құйғанда мына ұсап тұрады екен. Мысалы, мынау ыдыстың қабырғасы деп қояды, иә? Ыдыстың қабырғасы. Ішіне сұйық құйсаң, от жаңа жұғатын сұйықтың мына жақ шеті көтеріліп тұрады. Мынау жұғады, да? Мынау жұғатын сұйық, жұғады. Ал егер жұқпайтын сұйық болса, ол қайтеді? Ол жаңағы мына ыдыстың қабырғасы десек, ол бүйтіп шеті дөң болып тұрады. Мынау жұқпайды. Жұқпайды. Түсіндің бе? Сонда мына жерде сұйықтың молекулалары мен ыдыстың қабырғасының молекулаларының тартылу күші сұйықтың молекулаларының өзара тартылу күшінен аз болғандықтан мынау төмен болып тұр. Ал мына жерде болғанда мына ыдыстың молекулалары мен сұйықтың молекулаларының тартылыс күші сұйықтың молекулаларының бір-бірінен тартылыс күшінен көп болғандықтан оның шеті жоғары қарай көтеріліп тұрады. Осындай ұғым бар екен, иә? Енді өздерің қарап көрсеңдер, біз қатынас ыдыс деген тақырып өткенде айтқанбыз ғой, қатынас ыдыстағы сұйықтардың деңгейі бірдей болады деп. Енді сендер қарап көріңдер, мысалы жерде биік ағаш өсіп тұр, биіктігі 10 метр болсын да. Осының ең басындағы жапырақтарды жап-жасыл болып тұрады, оғанда сұйық барып тұрады, су, иә? Сонда оны ешбір насос қажет етіп тұрған жоқ қой жоғары қарай. Ал қатынас ыдыс саны бойынша ол ағаштағы барған судың деңгейі жердегі судың деңгейімен бірдей болу керек, иә? Бірақ ол қаншама метр биіктікке көтеріліп кетті ғой, көрдің бе? Бұл сонда ол неге көтеріледі деген ұғым шығады, иә? Осы құбылысты капиллярлық құбылыс деп айтады балалар. Қалай көтеріледі деген. Ол жаңағы сұйықтың молекулаларының бір-бірімен әсерлесу тартылыс күшіне байланысты екен, иә? Вот жаңағы егер бір сұйықты бір бетте былай қарай сұйық тараса, бүйтіп, да? Мынау сұйықтың контуры деп қояйық. Осы контурдың ұзындығы L болсын. Сонда осыны жан-жағына F деген күш тартып тұрады екен жаңағы, керілу күш. Мысалы, жан-жағына тартып тұрады, иә, бүйтіп. Таяғына тартып тұрады деп есептейік. Осы F керілу күші неменеге байланысты? Вот осыны сипаттау үшін балалар сұйық беттік керілу коэффициент деген ұғым қолданады. Сигма ол сұйықтың беттік керілу коэффициент. Керілу коэффициент деген.
Ол кәдімгі кесте ден алады, ол да кәдімгі кесте кетісі бар. Табличное значение деп айтады, заттың тығыздығы соған. Кез келген сұйықты өзінің беттік керілу коэффициенті бар. Беттік керілу коэффициенті немерге тең болады дегенде жаңағы керілу күшін осы контурдың ұзындығына, мысалы мынау шеңбер болса, шеңбердің ұзындығына бөледі дейміз. Вот беттік керілу капиллярлық құбылыс деп. Осы арқылы сипаттайды. Енді былай есептейік. Вот бір не бар, да? Трубка бар, кішкентай деп қояйық бекен. Осы трубканы сұйық қалматырсаң, оның ішінде бір кішкентай сұйық былай қарай көтеріледі де, бүйтіп тоқтап тұрады. Трубканың екі жағы да ашық, екі жағы да ашық трубканың мына жерде. Бірақ сұйық төмен қарай құлап кетпейді. Бұл сонда неменеге байланысты дегенде? Бұл жерде қандай-қандай күштер әсер етіп тұр деген. Екі күш әсер етіп тұр. Біреуі жаңағы керілу күші, екінші ауырлық күш. Осы екі күш тең болғандықтан, ол жаңағы осы жағдайда тұр, жерге қарай тамып кетпей, тұр дейміз. Сонда ауырлық күші оның МЖ-ға тең, да? Ауырлық күші МЖ-ға тең. Ал жаңағы керілу күші сигма көбейтілген L-ге тең, да? Бұдан енді бітіп жазуға болады, иә? Масса дегеніміз ол жаңағы тығыздықты көлемге көбейткенге тең, да? Тығыздық көлем дегеніміз мына тұрған цилиндр деп есептесек, цилиндрдің табанының ауданын оның h деген биіктігіне көбейткенге тең. Солай ма? Ал енді дөңгелектің ауданы ол пи r квадрат қой. Пи r квадрат. Оны h-қа көбейтесің. Да. Ал l дегеніміз жаңағы дөңгелектің ұзындығы ол 2 пи r-ге тең қой. Енді осылардың барлығын орнына кеп қоямыз санда жа. Сонда сигма, сигма r де тығыздық көбейтесің пи, көбейтесің r квадрат, көбейтесің h тең болады. Сигма көбейтесің 2 пи, көбейтесің r-ге. Мынадардың просто r-ге, да? Көбі қысқарып қалады жаңағыда, пидер қысқарады, r-дің біреуі қысқарады бүйткен. Сонда бізде қалады ро, r көбейтілген h тең 2 сигма дейді. Осыдан h-ты табатын болсам, h тең болады. 2 сигма бөлесің ро көбейтілген r. Вот былай қарай. Сонда r азая беретін болса, трубка жіңішкере беретін болса, оның сұйықтың көтерілуі жаңағы көбейе береді екен. Мысалы, бір сөзбен айтқанда мынаны былай істеуге болады, иә, мысалы. Мына жерде бір жіңішке трубка бар. Жіңішке трубка бар. Мына жерде ыдыс бар. Ыдыстың ішінде сұйық бар, да? Егер жаңағы сұйық жұғатын сұйық болса, бүйтіп шеттері көтеріліп тұрады ғой, бүйтіп. Да? Онда жаңағы мынаның ішіндегі сұйық қайтеді, бүйтіп көтеріледі, көрдіңдер ме? Бүйтіп көтеріледі. Осы көтерілетін биіктігін h деп айтады. Сонда мына трубка жіңішкере берсе, неғұрлы жіңішке беретін болса, мынадан көрініп тұр, қазақстанға өзің h көбейеді ғой. Сонда ол жоғары қарай көтеріле береді дейміз. Вот ағаш осылай қарай жаңағы өзі суарылатын болып отыр ғой. Ағаштардың өздерін білесіңдер, кольцо болып жатады ғой, ішіне кесік берген, иә. Сол кольцолардың арадарында өте кішкентай шел бар, сол шел дегенің жаңағы капилляр трубкалар деп есептеуге болады. Сол арқылы су көтеріледі. Ал егер мысалы балалар, иә, егер мысалы жұқпайтын сұйық болса бүйткен, шеті дөң болып тұрады ғой бүйткен. Мына жерде жаңағы трубка бар деп есепте, жіңішке трубка, да, онда ол бүйтіп жұқпайды, шеті бүйтіп тұрады ғой дөң болып. Онда ішіндегі сұйық қайтеді. Ішіндегі сұйық төмен қарай түседі, көрдің бе? Оның да мына жеріндегі h-ты солай табуға болады, бүйтіп. Тоже жаңағы формуламен табасың. Қанша биіктікке көтеріледі, қанша биіктікке төмен қарай түседі деген. Осы арқылы білуге болады, иә, балалар. Мынау капиллярлық құбылыс дегеніміз осы, жұғу жұқпау дегеніміз осы.
Osu takıp dil okup bilesindir. Yüge. Yüge. Okup. Kilo. Bugün isim yok baka. Nasıl istiyemiz ya? İsim tartını bu 10 klaslarda kayta kaytıldan at. Su yüzde isimler çıkarımız. Hazır isimini çıkarmak istiyor. Kürdüllüğü bala diye balalar. Sabahımız ayaktaldı. Rahmet nazarlarına sağ, selamet bulundur.